Құрметті ұстаздар, қымбатты оқушылар, студенттер және ата-аналар. Сіздерді бүгінгі жарқын да қуанышты сәт жаңа оқу жылының басталуыменен шын жүректен құттықтаймын. Бүгінде білім нәрімен сусындатудың бастауы саналатын бірінші қыркүйек білім күні бүкіл халықтық мереке. Аталған мейрамның әрбір адам өмірінде алар орны ерекше. Бұл мереке қазақстандықтардың мектеп, колледж және жоғары оқу орын табалдырығын аттап, қызыққа толы ұмытылмас күндерінің бастамасы. Ал мұғалімдер үшін жұмыс барысында алған әсері мен толғанысын айғақтайтын кездер болып келеді. Әрбір адамның өмірінде ерекше әсер қалдырған бұл күн еліміздің барлық тұрғындарының басын біріктіреді. Бірінші қыркүйек жаңа бастамалардың, жаңа ізденістердің символы. Дәл осы күннен бастап, әр адам өміріндегі жеке тұлға, азамат ретінде қалыптасу кезеңі басталады. Осы жолда көздеген мұрат мақсаттарыңызға қол жеткізіп, армандарыңыз орындала берсін. Келешектеріңіз кемел болып, егемен еліміздің өркендеуіне үлес қосар білікті азамат болуларыңызға тілектеспін. Тағы да баршаңызды жаңа оқу жылының басталуыменен шын жүректен құттықтаймын. Осынау орайлы сәтті пайдалана отырып, зор денсаулық, толайым табыс пен жетістік, шығармашылық ізденіс тілеймін. Мереке құтты болсын, оқуда да, еңбекте де алда болайық. Уважаемые учителя, уважаемые ученики, студенты и родители, от всей души поздравляю вас с сегодняшним ярким и радостным моментом, началом нового учебного года. Сегодня 1 сентября – это всенародный праздник, это День знаний. Этот праздник имеет особое значение в жизни каждого человека. Это радостные дни, когда впервые переступается порог школы, колледжа и вуза. Для учителей это незабываемый день, когда впервые они встречают своих учеников. Этот день объединяет всех казахстанцев. 1 сентября – это символ новых начинаний, новых изысканий, новых идей. Желаю вам светлого будущего. Пусть ваши мечты всегда сбываются. Еще раз от всей души поздравляю с началом нового учебного года. Пользуясь случаем, желаю крепкого здоровья, благополучия, новых побед в спорте, творческих успехов и удач. С началом нового учебного года! Құрметті ұстаздар, қонақтар, ата-аналар, аяулы студенттер мен оқушылар. Қазақ ұлттық өнер университетінің ұжымы атынан сағынышқа, шаттыққа толы алғашқы қоңырау мерекелеріңіз құтты болсын. Биылғы жыл Абу Насыр Аль-Фарабидің 1150, Ұлы Абайдың 175, Ата заңымыздың 25 жылдығымен есте қалатын ерекше тарихи жыл болды. Осы мерейтойлар құтты болсын. Ел іргесі аман болсын. Халқымыз сіздер аман болыңыздар. Үкіметтің дұрыс дер кезінде жасалған шараларының арқасында әлемдік мемлекеттермен қатар бізде Қазақстан халқы биылғы басымызға төнген алапат індеттен де аман есен шығып келеміз. Әлі де сақтанып, ережелерді сақтауға шақырамын. Білім беру саласында да коронавирус инфекцияның таралуының алдын алу шаралары іске асыруда. Осындай шаралардың бірі білім алушылардың қашықтықтан оқыту. Осы орайда білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов еліміздің білім саласының қашықтықтан оқыту форматына көшуі кезінде туындаған көптеген сұрақтарға жауап берді. Қазақстан мектептері, колледждері, жоғары оқу орындары жаңа оқу жылын қашықтықтан оқыту форматында бастады. Осыған орай біздер де, сіздер де қашықтықтан оқытудың мән-жайын түсіністікпен қарап,
білім алуларыңдың пайдасына қызмет жасай білейік. 1 сентября – это праздничный день для всех школьников, студентов и их родителей. Это день знаний. Мы поздравляем вас с этим замечательным днем и желаем вам вспомнить о самом важном – о мудрости в жизни. Пусть в жизни вас и ваших детей всегда будет место знанию, мудрости, которые помогают справляться с житейскими неурядицами. Дорогие наши школьники, студенты колледжа, студенты вуза и их родители, несмотря ни на какие трудности, новый учебный год стучится в наши двери. Сразу хочу сказать, что это будет необычный учебный год. Нет массовых мероприятий, торжественных линеек, построений митингов. Вместо этого жесткие санитарные требования, собранность и деловитость. Но актуальность учебы в школе, колледже и университете от этого не становится меньше. Вас по-прежнему ждут радостные открытия, минуты вдохновения, радость побед в аудиториях, классах и на большой сцене. Поэтому, прежде всего, поздравляю вас с началом нового учебного года. Желаю вам новых творческих побед и озарений. В чем же необычность этого учебного года? Прежде всего в том, что в корне меняются методы и приемы обучения. Место контакта, встреч, лекций и семинаров в стенах университета главной формой обучения становится дистанционное обучение. У этой формы много своих особенностей, и министр образования и науки Республики Казахстан не раз указывал в своих выступлениях об этом. Давайте будем руководствоваться ими и вместе постигать секреты дистанционного обучения. К тому же наш вуз уже имеет богатый опыт. Проведены онлайн-концерты, лекции, беседы, встречи. И будем помнить народную мудрость. Кто желает работать, ищет пути, а кто не желает, ищет причины. Этот год надолго останется в нашей памяти, как год 1150-летия Абу Наср аль-Фараби, 175-летия Абая, 25-летия Конституции Республики Казахстан. Будьте терпеливы, трудолюбивы, мужественны. И самое главное, будьте здоровы. Еще раз с новым учебным годом. А всем педагогам хочу пожелать счастья, здоровья, творческой, насыщенной жизни и уверенности в своих силах. С новым учебным годом! В добрый путь! Ак-жол! Ассаламу алейкум, хурметті достар, хурметті ұстаздар, хурметті оқушылар. Бүгін ерекше күн, бірінші қыркүйек, білім күні осы сәтті пайдалана отырып, ең алдымен оқушыларға тілек білдірмесем бұрын, ұстаздарыма алғыс білдіргім келіп тұр. Мен дәріс алған менің қара шаңырағым, менің екінші үйім Шабыт өнер университетінде маған білім берген, мені өмірге, өнерге баулыған ұстаздарыма шын жүректен алғыс білдіргім келеді. Соның ішінде біздің ректорымыз Айман Қожабек қызына ерекше ден қойып тұрып алғыс айтқым келіп тұр. Өйткені бүкіл қазақ халқын қуанышқа кенелтіп жүргендігімен бірге бізге екінші анамыздай болып жол көрсетіп жақсылыққа үйретуден жалықпаған ұстазымыз, сізге үлкен-үлкен рахмет. Және де барлық Қазақ ұлттық өнер университетінің студенттерін және де Қазақ ұлттық өнер университетінің жанынан құрылған мектебінің оқушыларын, колледждің студенттерін шын жүректен құттықтағым келеді. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай, жастарымыз өсе берсін, өркендей берсін, өнердің шыңына шығудан жалықпаңыздар, достар. Құрметті Қазақ ұлттық өнер университетінің оқушылары, студенттері және де оқытушылары, сіздерді келіп жеткен оқу жылымен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге тілейтінім әрқашан зор денсаулық, мол бақыт. Айтпақшы, осы жылдан бастап мен сіздермен бірге оқитын боламын. Барлығымызға сәттілік! Всем привет! Меня зовут Жасмин Тлюмбетова, мне 11 лет. Я ученица 6 класса. С раннего детства я очень люблю заниматься музыкой. Музыка – это часть меня. Спасибо всем моим учителям за огромный вклад моего успеха. Всех с Днем Знаний! Желаю вам новых успехов и позитива! Всем удачи! Кел балалар оқы, оқыған күнге, оқыласпен тұқылы. Оқысаныз балалар, шаннан сұрақ жағылар, тілеген алдына, зіме ақытта болар.
Первый раз спешат ребята в школу. Первый класс зовет и манит всех. Это праздник первый, самый новый. Принесет победу и успех. Это в жизни новая дорога, долгий и порой нелегкий путь. Будет светлых праздников так много, только этот праздник не забудь.